Бүгін білім гранты иегерлерінің есімдері белгілі болды. Биыл бөлінген 54 мыңға жуық гранттың 3 мыңы игерілмей қалған екен. Ал олар қайта бөліне ме? Көп балалы отбасылардың балалары тегін оқуға қалай қол жеткізеді? Салтанат Нысанбек айтып берсін. Биылғы жылы грант иегерлерінің тізімі 5 күн ерте шықты. Бұл онсыз да нәтижесін сарғая күткен түлектер үшін дейді білім министрлігінің өкілдері. Осы конкурсқа 53785 грант бөлінді. Оның басым бөлігі, атап айтса, 47% инженер, өңдеу және құрылыс салаларына, IT технологиясына қарастырылған. 8000 педагогика, 4000 жаратылыстану ғылымы, математика мен статистикаға бағытталған. Атап өту керек, мемлекет бөлген 3000 оқу гранты үйлестірілмей қалыпты. Ведомство басшылары бұл кей мамандықтарға үміткерлер аз болғандықтан бөлінбей қалған дейді. Сондықтан деп осы 3000 грант талапкерлер арасында қайтадан тағайындалмақ. Құжат жобасы осы аптада әзірленеді. Өкінішке орай, грантқа ілінбеген адамдардың да саны бар. Өздеріңіз бағана жаңа мен айтып өткендей, 64 мың қатысты, оның ішінде гранттың санына байланысты. Бірақ біз қазір өкімет қаулына өзгерістер енгіземіз. Содан кейін белгіленген тәртіп бойынша белгіленген бағыттарға гранттың осы беруін жалғастырамыз. Ал көп балалы отбасылардың балалары оқуға қосымша байқау арқылы түсе алады. Осыған орай мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 5000 грант артық бөлініп отыр. Кеше жергілікті атқарушы органдардың жұмыстары аяқталды. Конкурс бойынша жоғары оқу орындары анықталды. Осы грантқа қай жерге қандай жоғары оқу орындары қабылдайды. Ал енді 5 тамыздан бастап 15 тамызға дейін осы жалпы республикалық конкурсқа ілінбеген біздің балалар сол конкурсқа қатысуға мүмкіні бар. Бұл қандай категория десек, көп балалы семьядан, жанұядан шыққан балалар. Бұдан бөлек брифингте білім және ғылым вице-министрі түлектер арасында сұранысқа ие болған жоғарғы оқу орындарында атап өтті. Белгілі болғаны Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне тапсырған жастардың қарасы қалың. Салтанат Нысанбек, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы.